Сәлем достар. Бүгінгі біздің подкасттың тақырыбы салауатты өмір салты. Біздің топ ИАШ 411 подкастқа қатысатын студенттер, яғни менің группаластарым Нұратай Балбота, Манав Дияр, Ергешбаев Жасур. Ал менің есімім болса Әуезхан Мұхаммедәли. Ендігі сөз кезекті Балботаға берсем. Балбота. Сәлем достар, жалпы бізде салауатты өмір салты бұл денсаулықты нығайтуға, өмір сүру ұзақтығын арттыруға және жалпы осы өмір сапасын жақсартуға бағытталған әдеттер мен іс-әрекеттер жиынтығы. Яғни бұл салауатты өмір салтының өзінің ұстанатын негізгі қағидалары, түрлері бөлінеді. Жалпы мысал бұның ішіне дұрыс тамақтану жатады, физикалық белсенділік, жеткілікті ұйқы, зиянды әдеттерден жаңағыдай бас тарту, немесе психикалық денсаулық, және де тазалық, медициналық тексеру деген сияқты дүниелер жатады. Дұрыс тамақтану, яғни теңгерімді және пайдалы тағамдарды тұтыну, немесе фастфудпен газдалған, әсіресе осы нәрселерден аулақ болған дұрыс деп ойлаймын. Су ішуді ұмытпау, яғни бұл ағзаға өте белсенді пайдасы бар. Ал физикалық белсенділік дегеніміз, яғни бұл күн сайын жаттығу жасау, жүгіру, йога, фитнес жасау деген нәрселер. Жалпы менің күнделікті ұстанып жүрген салауатты өмір салтым негізі осылай деп ойлаймын. Ал кезекті сөз кезегін өзімнің группаласым Диярға беремін. Сәлеметсіздер ме? Менің есімім Манав Дияр. Мен осы күнге дейін салауатты өмір салтын қолданып келе жатырмын деп ойлаймын. Себебі жеткілікті ұйқы, негізі салауатты өмір салтына жеткілікті ұйқы кіреді. Мысалы, менің группаластарымның өзі де білулер керек. Егер адамда жеткілікті ұйқы, дұрыс тамақтану және физикалық өмір, яғни спортпен айналысу болмайтын болса, немесе ол адамда көптеген аурулар болады. Себебі олда физикалық қан айналым жүйесі жақсы болмайды. Сол себепті ұйқы жетіспеушіліктің кезеңінен әрбір рецепторларымызға бізде миымыз жеткізіп бере алмайды. Себебі біздің организміміз солай жаратылған. Әрбір уақыт аралығында керекті мөлшерде минералдар жетіп барады. Біздің күнделікті таңғы сағат, салауатты өмір салты үшін таңғы сағат 8-де оянуымыз керек. 8 немесе күн шыққанға дейін. Бізде көп адамдар түнде кеш ұйықтап, таңертең обедке дейін ұйықтайды. Сол себепті біздің денсаулықтарымыз күрт нашарлауы сол себептен деп ойлаймын. Негізінде кешкі сағат 10-11-ден кешікпей ұйықтап, таңғы сағат 7-лерде ояну керек. Және әр уақытқа өзінің жеңіл тамақтары мен өзінің тамақтарын істеу керек. Осымен менің айтарым осылар, салауатты өмір салтына осылар керек деп ойлаймын. Келесі сөз кезегін Ергешбаев Жасурге беремін. Рахмет Дияр. Мен өзімді таныстырып кететін болсам, менің атым Жасур. Және де осы менде курстастарымның айтылып отқанда толықтай келсем. Және де бұл жерде бірдеңе айтып кететін болсақ, салауатты өмір салты жаман әдеттерден аулақ болуға да негіздейді. Және темекі шегу, алкогольдік сусындар және зиянды әдеттерден бас тарту денсаулықты жақсартудың тағы бір қадамы. Және оның орнына таза ауа серуендеу, пайдалы іспен айналысу керек деп ойлаймын. Және де салауатты өмір салтын ұстану өзіміз үшін жасайтын ең дұрыс таңдау. Дұрыс тамақтанып, спортпен айналысып, ұйықтап, ұйқыны реттеп, жаман әдеттерден аулақ болып, позитивті ойласаңыз, өміріңіз әлде қайда жақсы болады. Осымен менің айтатын бітті. Келесі сөзді менің курстасым Әуезхан Мұхаммедәлиге берсем. Иә достар, Жасурмен толықтай келісем. Салауатты өмір салтын дұрыс ұстану керек. Ол біздің өмірімізге және денсаулығымызға пайдалы. Мысалы, өзім салауатты өмір салтын толықтай ұстанамын деп айта алмаймын. Себебі мен өзіміздің мамандыққа сәйкес монтажер болып жұмыс жасаймын. Компьютердің алдында көп уақытымды өткіземін. Компьютердің алдында отырған кезде менде қозғалыс көп болмайды. Сол себепті менде қан айналымы төмен. Мен өзіме зиян тигізбеген үшін күнделікті
кішігірім салауатты өмір салтын ұстануға негіздейтін жаттығуларды, іс-қимылдарды, әрекетті жасап тұрамын. Өзіме мысалы компьютер алдында отырған кезде лайфхак ұсынып қойғам. Мысалға келетін болсақ, қоқыс шашынын мен өзімнің орындығымнан 2-3 метр арақашықта қойып қойғам. Менің алдымда отырған кезде қоқыстар мысалы көп болады, және орнымнан тұрып ерінбей соны тастаймын. Соның өзі маған қанағатымды жақсартуға көмектеседі деп ойлаймын. Себебі енді менде басқа мүмкіндік жоқ. Жұмыс уақытысында, жұмыстан тыс, мысалы таңертең тұрған кезде, кешке ұйықтаудың алдында кішігірім жаттығуларды жасаймын. Себебі өзім денсаулығыма зиян тигізбеу үшін және келешегімді ойлау үшін. Сіздерге айтарым, күнделікті кішігірім болсын жаттығу жасап, өздеріңізге бір кемінде 10-15 минут уақыт бөлсеңіздер де, соның өзі денсаулыққа өте пайдасы бар деп ойлаймын. Сонымен қорытындылай келсек, Балботаға берсем сөзге деген. Балбота. Жалпы қорытындылай келе, салауатты өмір салты бұл денсаулықты сақтаудың және өмір сүру сапасын арттырудың маңызды шарты. Яғни бұл дегеніміз дұрыс тамақтану, спортпен шұғылдану, зиянды әдеттерден бас тарту, жеткілікті ұйқы мен психологиялық тепе-теңдікті сақтау. Бұл яғни ұзақ әрі бақытты өмір сүруге көмектесетін негізгі факторлар. Өмір сапасын жақсарту өз қолымызда. Жалпы назарларыңызға көп рахмет.